Шәміл Серіков. Бұл есімді қазақ әлі ұмытқан жоқ. Грек-рим күресінен қатарынан 2 рет әлем чемпионы. 1980 жылғы Мәскеу олимпиадасының жеңімпазы. Қазақтың арда туған асыл ұл еді. Сонымен қатар кеңестік идеологияның кесірінен теперіш көріп, тағдыр тәлкегіне түскен палуанға әлі күнге жөнді құрметті көрсетілген емес. Таныстары мен артында қалған ұлы Тимурдың жанталасуымен Шәміл Серіков атындағы турнирді де өткіздік. Жетіспейтін тұстары қашанда табылады. Бірақ жыл өткен сайын әкемнің атындағы турнирдің маңызы артып келеді. Өйткені өз еркімен жарысқа қатысушылар, өтініш айтушылар аз емес. Көмек көрсететіндер де көбейу үстінде. Бұған қарап еңбегіміздің бекер емес екенін көреміз. Шәміл Серіков ең алғаш күреске көңіл аударған кезінде физикалық күш қуаты әлсіздеу және дене тұрқы арықтау болса керек. Сондықтан да анасы оның топ жарарына сенбепті, бірақ бетінен қақпаған. Баласының таңдауын араласпай еркіне жіберіпті. Ата-анасының келісімін алған алғашқы бапкері Аянбек Алдабергенов шәкіртінің зерек әрі алғыр екенін аңғарып, әр күнгі жаттығуына аса жоғары мән беріпті. Жаттығу оның өмірі болатын. Бәрі де жаттығумен байланысты еді. Біз алғаш танысқанда ол физкультура институтында оқитын. Күніне 2 рет жаттығуға барады. Демалыс күн атымен жоқ болатын. Мен оны күтумен күнім өтетін. Табиғатында тасынуды білмейтін палуан атақ даңқын пайдаланып ешкімге қол жаймаған екен. Тіпті еш жерге қызметке қабылданбаған соң күнкөріс қамымен қара жұмысқа араласыпты. Алайда бозгүлем үшін жаралған жан жүрек қалауының іске асуына бөгет болған қоғамға өкпелет. Үлкен спорттан кеткен соң талай күнді күлкісіз, талай таңын ұйқысыз атырды. Ақыры арда замат бар болғаны 33 жасында бойына сыймаған ашу, ыза, қайғылы құсадан көз жұмды. Сюжетте жаңа сөйлеген таңғы палуан Шәміл ағамыздың жары мен ұлы. Ал бүгін бізде студиямызға қонаққа келетін ол кісінің досы, спорт шебері, Қазақстанның 7 дүркін чемпионы Жақсыбай Бәзілбаев. Қарсы алыңыздар. Шәміл ағамен бірге күрестіңіздер ма? Шәміл менен бірге күрестік. Шәміл екеміз сол 10 жылдың астам уақыт дос болдық. Сіз ол кісінің керемет жеңістерін де кейін өмірдегі тартқан зардаптарына да куә болдыңыз, солай ма? Біз бірден адамгершіліктеріне тоқталып жатырмыз. Ерік ағамның, Амангелді ағамның, Шәміл ағамның біз керемет, бүкіл әлемдің күрес мамандары таңданған палуан екенін білеміз, бірақ қандай адам екенін туралы жақсы білмейміз. Біріншіден қысқа айтсам, мектепте әлгі физкультура сабағы болғанда стройға тұрғызады ғой. Сол кезде ең соңында тұрған. 5-6 класты оқып жүргенде бір 7-8 жастағы баладай бойы түрі әлсіз сондай бала боп өскен. Әке шешесі темір жолда жұмыс істеген, екеуі де сол жерде қызмет етіп, өмірден екеуі де кеткен. Бұлар өздері 4 ағайынды, бүгін ешқайсысы жоқ, 4-еуі де өмірден өткен азамат. Ал енді Шәміл мінезінің ерекшелігі, атақ даңқы өте белгілі әлемде азамат бола тұрып, өмірі мен деген емес. 20-шы ғасырдағы әлемде 2-3 палуан болса әлемде, соның біреуі Шәміл ғана ең атақты, ең белгілі. Оны ұялмай айтам. Мен оны 2-3 деп отырмын, бірақ әлемде Шәмілді, әлемнің мына палуандардың арасында Шәмілді ең әдемі күрескер. Ол күрестің де түрі бар. Аға, сіз айттыңыз, шында да солай. Әлемдегі саусақпен санарлық бір туар палуандардың бірі болды. Оның техникасына таңданбаған адам жоқ. Керемет классика деп айтты. Бірақ сол адамды біздер алдық та олимпиададан кейін, одан кейін бір жыл мүлде ескерусіз қалдық. Ақыр аяғы білеміз қандай болғанын. Сол қиын күндерде сіз есіңіз қалып көріңізші, куә болдыңыз ғой. Қиын күндерде де араласып жүрдік қой. Тренировка бардық, футбол ойнадық. Енді Шәмілдің әлгі неге спорттан кеткені мына бам деген болған сол кезде Бүгіл апай барған шығар. Вот. Сол бамға бармаған үшін бұны сол спорттан шеттетті. Ол бір. Екіншіден бұған жұмыс бермей қойды. Ол екі. Осы жұмыс бермегеннен кейін сол Москваға жетіп, Москва Қазақстанның қаражаты емес,
Москва'nın ставкасы дейді, сондай болады, гостренер ССР деген сондай бар, ена кеңес одағының. Сондай бұған айлығын беретте, бірақ Қазақстанда жұмыс істейді. Ай сайын айлығы келеді. Соны алатта, мына спорт комитетті басқарып отырған азамат, басқа бір өзіміздің арамызда жүрген азаматқа береді. Біз жаста болдық, біз әлі ештемені білмейміз. Осы күні болса, ондай азаматтарды біз бермесек. Кінәлі адамдар өмірден өтті. Жақсы, рахмет аға. Назерке, айналайын, сен Шәмілағын тұрыл зерттеп мақала жаздың. Бұл өзіңнің бір ізденісің ба, жоқ редактор ағамыздың тапсырмасы ма? Жоқ, бұл ешқандай тапсырма болған жоқ. Мен өзім спорт тақырыбына қызыққандықтан ағаларыммен сұхбаттасу барысында ести бастадым осындай Шәміл Серіков деген өте даңқты балуан болған. Сосын шынымды айтсам, мен намысыма дейді, неге осындай қайталанбас тұлға туралы әлі бірде бір толыққанды мақала жазылмаған деп. Сосын мен зерттей келе, мен таңғалдырған жаңа жұмыс туралы айтқым келіп тұр. Ол кісі күреске жан тәнімен берілген адам болған. Және ол 82-ші жылы Қазақстан чемпионатын ұтқан соңғы рет. Содан кейін болды, мен жеңістің ешқандай қуаныш сезім, ешқандай сезім, эмоция жоқ дейді жеңістен. Болды, мен қоям дейді. Соны түсіндім деп кетеді күрестен. Бірақ мен шәкірттер дайындағым келеді дейді. Шәкірттер дайындағысы келеді, бірақ оның бүкіл жерде жолын бөгейді. Бірақ жақсы адамдар бүкіл жерде бар ғой, Қапшағайда спорт мектебіне оны шақырады. Сол кезде ол жұмысқа қабылдану туралы қағазға, құжатқа қол қойып жатқан кезде Шәміл Серіковтің қолы дірілдейді деп айтады. Сонда ағамыз, балама қолың неге дірілдеді, қобалжыма десе, аға мен өзім үшін емес, сіз үшін қорқып отырмын дейді, өйткені сіздің де бала шағаңыз бар дейді. Сізді жұмыстан шығарып жібере ме? Жалпы мен Шәміл Серіковті енді өзім өкінішке қарай күресін көре алмадым, бірақ газеттен, мұрағаттан ақтарғанымды, соны таң қалғанымды айтқым келеді. Өйткені кезінде, сол кеңес одағы кезінде спорттың ең нөмір бірінші жарысы болған ол Советский спорт газеті. Сол газеттің өзінде жазылады, Шәміл Серіковтің әдіс тәсілдерін дейді, жас балуандарға көрнекі құрал ретінде қолдануға болады. Яғни және ФИЛА басшыларының өзі, Халықаралық күрес федерациясының басшыларының өзі айтады, Шәмілдің күресі фантастика, ол экстра класс. Бұндай дарынды балуанды көрерменге көрсетпе, ол күнә деп айтады. Жылдар бойына Шәміл ағамыз атында ешқандай турнир өткен жоқ. Кейін өзіңіз ұйытқы болдыңыз, қолға алынды. Не кедергі болды сонша жыл жарыс өткізбеуге? Кедергі былай болды. 20 жыл Шәміл өмірден қайтқанда ешқандай турнир Шәмілдің аты ұмытылды. Бірақ Шәміл атында көше бар. Мына аэропорт жақта кішкене бір көше. Кішкентай ғана көше, иә. Кішкентай. Ал енді осы Шәмілді бір көтерейінші деп бір жігіттерге ұсыныс тастадым. Белгілі жігіттерге аттарын айтпайын бұлар. Ұят болады бәрі жерден. Бұл енді бақталас деген сөз бар ғой, бірақ сол себеп. Олар жарайды дейді, арқамнан қағады, қол алсам сонымен бітті. Содан кейін басқа жоғары лауазымдыларға да айтсам, бәрі Шәмілден қашады, себебі Шәміл өмірден қалай өткеніне байланысты болар. Қапшағайда 2 жыл өткіздім қатарынан. Одан кейін тағы да алысып жатып, әрең дегенде мынау Шамты, мына школ, спорт школы бар, Қажымқан аты бұрын болған. 3-ші турнирді соған әрең дегенде өткіздім. Одан 4-ші турнирді өткізіп, 5-ші турнирді мына Достық Алматыда, мына спорт зал бар, бір ең бір дұрыс өткізгеніміз болды. Тағы бір айтайын, жарыс өткізетінің алдында Шәміл Серіковтің кім екенін мен өзімнің сайтыма, блогыма тастадым. 5 күннің ішінде 100 мың сайт Шәміл Серіков туралы жазды. 24 жыл өтіп кеткен адамды бүкіл әлем бүгінгі дейін біледі. Рахмет. Мен көп жыл бұрын Әбілсейіт Айханов, Жақсылық Үшкемпіров, Серік Қонақбаев сияқты сондай беделді азаматтарымыздың атынан ашық хат жарияланған болатын газет бетінде, ол Шәміл Серіковке лайықты түрде құрмет көрсетілу жайында. Яғни көшенің атауы берілу, ескерткіш тақтаның орнатылуы және кітаптың жазылуы. Менің айтқым келетіні, қазіргі өкінішке қарай 98-ші жылы Бақтияр Байсейітов әлем чемпионы болды қазақтардың ішінен. Содан бері 14 жыл өтті, қазақтан әлі әлем чемпионы шыққан жоқ. Менің ойымша біздің балуандарға бір мотивация деп айтамыз ғой, сондай керек. Яғни Шәміл Серіков сияқты сондай олардың қандастары болған екен көрсетуіміз керек. Қазір Құдайға шүкір, біз 2013 жылға жоспарға салынды Қазақстан күрес федерациясының қолдауымен. Біз осы кітап пен Шәміл Серіков туралы фильмді жүзеге асыруға. Рахмет. Сәлеметсіз.